Армысыз көрермен Атамекен бизнес арнасында мәдени жаңалықтармен таныстыратын мен Мереке Қуанышбек қызым. Кино әлеміндегі жаңа туындылармен таныс болыңыздар. Мелодрама, комедия жанрындағы картиналарды сүйетін жандардың назарына. Француздық Бонушиш режиссерлік еткен «Любовь, морковь» по-французски 16 қарашадан бастап көрерменге жол тартады. Бұл достықтан ғашықтыққа ұласқан махаббат хикаясы. Пьер, Эмми және Эрик пен Пенелопаның көп жылдар бойы жалғасқан достығына көбісі қызыға тамсана қараған. Алайда Пьер мен Пенелопа ерекше сезімдеріне ерік беріп, екеуі ғашықтарға айналады. Бұл сезімнің екеуінің достық қарым-қатынастарына кедергі келтіретіне сенген екі жас бірге соңғы түн өткізіп, қарым-қатынастарына нүкте қоюға бел болады. Бірақ жағдай мұнымен шешіле қоймайды. Себебі соңғы болар кештен кейін екеуінің орындары ауысып, бір-бірінің денелерінде оянады. Енді мұндай жағдайда өздерінің сырларын сақтай отырып, бұл тығырықтан шығу жолдарын табуы қажет. Осторожно! О! Она же просто стояла в гараже. Довольно. Я извинилась. Не беси мои яичники. Все, я сказала тебе, завязывай. 14 қарашада Астана опера театрының камералық залында роман сиқыры топтамасынан жанымды тербеген бір өзің концерт өтеді. Театр әртістері сүйікті көрермендерін вокалдық лириканың керемет кешімен қайта қуантпақ. Опера солистері мен хор әртістерінің орындауында танымал романстар мен батыс еуропалық, орыс және қазақ композиторларының әндері шырқалып, аспаптық миниатюралар ұсынылады. 16 қараша Мұхтар Әуезов драма театрында Дулат Исабековтың 100 жылдық махаббат қойылымы болады. Заманынан озып туып, соңында өшпес рухани мол мұра қалдырған көрнекті ақын алаш ардагері Мағжан Жұмабаев тағдырының ақтаңдақты тұстары аз емес. Халық жауы науқанымен екі рет ұсталып, 44 жыл ғұмырының 10 жылын қапаста түрмеде өткізген ақынның қасіретті тағдыры спектакльде аяулы жары Зылиханың естелігі арқылы беріледі. Олардың ұлы махаббаты кейінгі сан ұрпаққа өнеге. 18 қараша Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында бүлдіршіндерге арналған Аждаханың әлегі музыкалық ертегісі көрсетіледі. Спектакльде жақсылық пен жамандықтың, ақ пен қараның, тазалық пен пасықтықтың, адалдық пен арамдықтың ара жігі айқасқа түсетіндей. Бұл балалар мен жасөспірімдер театрының бүлдіршіндерге арналған қызықты да көркем ең үздік сахналық туындылардың бірі деуге болады. 17, 18, 19 қараша күндері Астана опера театрында 4 бөлімнен тұратын Жорж Бизенің «Кармен» операсы болады. «Кармен» еркіндігі әрі махаббатының күші сүйген жанымен өз үшін талқандаушы күшке ие болып, пешенесіне жазылғанға көнген әйел. Бұндай танымалдылықтың себебі не екен түсіну қиын емес. Опера керемет әуендерге толы, бірақ Бизе операсының тарихи мәні оның ауыспайтын көркемдік құндылығы ғана емес. Сонымен қатар, бұл шығармада алғаш рет опералық театр сахнасында осындай асқан шеберлікпен әдеп құқықтары мен адамгершілікті ту еткен қарапайым жандардың тағдыры бейнеленген. Спорттық іс-шараларға кезек берсек. Барыс Арена мұз айдынында 15 қараша Барыс хоккей клубы мен Авангард хоккей клубы өнер көрсетеді. Сонымен қатар баскетбол сүйер қауымының назарына. 18 қараша республикалық Сарыарқа велотрегінде профессионалды баскетбол клубы Астана мен Енисей баскетбол клубы ойнайды. Сүйікті спортшыларыңызға қолдау көрсетіңіз. Әзірге осы, демалыс күндеріңізді афишамен жоспарлаңыздар.